Қазақстанда 1 қазаннан бастап тұмауға қарсы екпе шаралары жүргізіледі. Өйткені бұл аурудың эпидемиологиялық маусымы келер айда басталып, мамырға дейін созылады. Бұл туралы бүгін еліміздің бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин айтты. Оның сөзінше, жыл сайын елімізде 500 мыңнан 1 миллионға дейін тұмаумен жіті респираторлық вирустық инфекцияларды жұқтырған жағдай тіркеледі. Былтыр дерттің алдын алу шараларының нәтижесінде 530 мың жағдай байқалған. Тұмауға арнайы мән беріп атырмыз. Неге десеңіз, осы вирустардың айналында болып атқан вирустардың тобында бұл ең қауіпті вирустар болып табылады. Биылғы жылы болжам бойынша осы Мичиган, Колорадо және Сингапур штамдары айналында болады. Ресми мәліметке сүйенсек, жыл сайын қазақстандықтарының 10% ғана тұмауға қарсы екпе салдырады. Биыл бюджет қаражатынан 1 миллиард 200 миллион теңгеге вакцина сатып алынған. Жалпы әр адам тұмауға қарсы вакцинаның қалауы бойынша ақылы түрде алады. Оның құны 1600 теңгеден бастап 3500 теңге аралығында. Айта кетейік, вакцина егілгеннен кейін 14 күннен соң күшіне енеді. Ал оның қорғаныш белсенділігі 6 айдан 12 айға дейін созылады.